Армағай, эфирде Олжа хабары. Біз бүгін Кальпе аң аулау шаруашылығына келдік. Қазір облыс орталығынан шамамен 100 шақырым жердеміз. Ереке, бүгін неге аңға шығамыз? Қоян мен қырғауылы. Рұқсат қағаздар бар ғой? Рұқсат қағаздар бәрі бар. Олай болса, бүгін қан жырамыз майланып Олжалы болайық. Мына күннің жарығын пайдаланып ертерек жорыққа шығайық. Жақсы, кеттік, аға. Ереке, аңшылық өнеріне әуестеніп жүрген сияқты шығып. Біраз уақыт болды. Басында сол достарыммен барып, жанында жүріп, осыдан бір қатты қызықтым. Алдымен тәжірибе жинадым дейсіз ғой. Алдымен тәжірибе жинадық, көрдік, қарадық. Табиғатта жүрмін деген көзі тартылмады. Таза ауа. Өтіп алайық мына. Ақын тоғай қарай көтеріп кеткен сияқтымыз ғой, иә? Құрметті көрермен, біз алдағы уақытта белгіленген жерде таныстырып жатырмыз. Қазір тоғайға кіріп бара жатырмыз. Тыныштықты сақтау керек дейді. Қамыстың арасы. Мылтық суық қару. Тәжірибеңіз болмаса, өз бетіңізше қолыңызға ұстап, аңға құсқа шықпаңыз. Себебі бұл өте қауіпті. Алдымен білікті аңшыларға еріп, қару пайдаланудың қыр-сырын толық үйреніңіз. Аң аулауға, қару ұстауға рұқсат етілген құжатыңыз болуы қажет. Ол болмаған жағдайда Қазақстан Республикасының заңымен бекітілген 382 бап бойынша әкімшілік жауапкершілікке тартыласыз. Нақ баратқа назар аударыңыз. Тегіс оқпанды қару алу үшін көптеген құжаттарды жинауыңызға тура келеді. Бірінші кезекте наркодиспансер мен психодиспансер және көз дәрігермен жергілікті полиция инспекторынан рұқсат қағаз талап етіледі. Егер ер оқты мылтық алғыңыз келсе, тегіс оқпанды қару ұстау өтілімі 3 жылдан кем болмауы шарт. Қаруды үйге сақтап жүрген жылдарыңыз саналмайды. Мүшелік билеті бар аңшы болу керек. Сондай-ақ арнайы дабыл қағышы бар темір жәшіктің болуы да міндеттеледі. Қаперіңізде болсын. Заңды білмеу жауапкершіліктен босатпайды. Аңшылар басты мақсаты қауіпсіздік ережесін сақтау, мылтықты адамға қарай қаратпау, жоғары ұстау. Басты мына сақтандыру шөппесі бар. Оқ салғаннан кейін ең бастысы жаңағы аңды адаммен шатастырмау, жаңағы мылтықты адамға қаратпау деген сияқты ережелер бар. Сол ережені қатты сақтандыру керек, асықпау керек. Жаңағы мылтықпен адамның артына түсіп алмай, алдыда жүріп отыру керек қой. Иә, ондай. Сондай ережені сақтау керек. Бізде қазір қандай мылтық? Бізде 127 деген мылтық, 16-лық оқпен. Қос ауыздылар ғой мына? Қос ауызды вертикалка деп атайды. Үйлермен келе жатырмыз. Құдармен ауызбергенін жайылған ғой таңда. Қырғауыл өзі екі мәрте жайылатын таңда кешке. Аңшының бастығы болмаса адамға өте қиын. Аңды аулау, қай жерде отырғанын анықтау, қырғауыл. Оларда жабайы жануар болғаннан кейін жайдан жай адамнан қашпайды, қырылып отыра береді. Сол себепті адам досы дейміз ғой. Қалай қарай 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 Бе қойсақ табе? Иә. Жақсы-жақсы ол өтінші, міндетті де ескереміз ғой. Бүгінгі біздің басты кейіпкеріміз сіз ғой. Иттер де солардың жанында еріп жүр ғой, білесіз ба? Бұл шығар. Не, осылай қырғауылдың ізімен қырғауылдың артынан жүрсе болады. Міне, іздеп жатыр. Өте қолайлы адамға. Қалыңның арасына кіріп кеткен ғой мына. Ең бірінші қар, міне. Ең керемет аң аулау уақыты, мерзімі. Осындай кезде аң аулауға міндетті түрде шыққан дұрыс. Мына жерге шығып жайылған ғой мына ашыққа шығып. Бұл жерде жүйіп.
Жүр! А, төмен жақтан шығады дауыс. Мұлтыға атылды. Қыншылардан көп пансетімізді. Итсіз бекерімізге. Құрып, босқа салпақтайымыз. Қазір жоқ шығыр ол, таңертең өткіңіздер. Кесесіне көп із болады, үзін үстінде үш жатады ол. Ит көкет ма? Аха. Бәрі шығарады ғанда, шығарды ол. Қалай ерге дайынсыздар. Дайыңыз ғой. Алдыңызға шығыр басын ол. Қазағыда қаншылар. Ары шыққанда доллар қақса, бері шыққанда біз қақса. Айдаңдар, шығарыңдар да қойды артықта. Жоқ, қабан. Қабан бар жерден ондай. Қабан не? Чөпті қамыстады, қазып отыр, тамырларын жейді ол. Қопарып жатады. Көрін тұрда қопарып жатады, ға, жер. Жоқ дей ма? Осы қамыстады қиын. Тұрған жерден ұшады ғой біз. Күнде күнде қарама-қарсы болып қалды. Күн қарама-қарсы болып қалды. Еше қамыстардың арасымен ұшты. Жаңа қалай не істеді? Оны қасымыздан өтіп кеттік қой, соны айтамын. Айналып өтіп. Біз шұрым мүмкін дайын тұрайық. Ал береке. Осы жол су қазір. Жібермеуге. Ары қарата кетті ғой деймін. Ары кетті ғой. Бізге Роман есімді аңшы қосылды қазір. Итінің аты Гром. Қазір бірден қалың тоғайдың арасында кіріп кетті. Әзіге түскен сияқты. Біздің ерік жүгіріп кетті. Арттарынан қалмайын менде. Қоянды көрген сияқты. Гром бірінші кетті міне. Бәрі жүгіре кетті. Қалмау көрек арттарынан. Қазір қайсысын әліне деген. Ар жақта Роман кетіп бұрыпты. Қоянды қоршау қалды ғой деймін. Қазір. Бұл қарай. Бұрын шығару көрек. Көреміз. Аңшылардың атын үнеме қалмай ілесіп отыру қиын екен. Ендігіп қалды. Қалай ереке, шаршаған жоқсыз ба? Жоқ, шаршамайыңыз ба? Да, ода. Табиғатта.
сұраған жоқсыз ба, дала аяз болып тұр деген мен. Дала суық, бұл рас. Жаурамады. Қайта керісінше адреналин дейсіз ба? Айтпа, а? Адреналин сұмдық. Теріс қуады. Гром, гром, гром! Гром, гром, гром! Қадына, қалында шығар мүмкін. Гром, гром, ищи! Ищи гром! Гром, гром! Аңшылықтың бір қияметі міне осылай. Ол жаңыздың артан балап жүре береді екенсіз. Бәлем бір шақырым жүріп тастаймыз. Қалмай отырып өк, өмемі жүгіріп отырып керек. Әсіресе мына аңшылар иттің артан бірден зала жөнеледі екен. Ит ізге түскен кезде болды. Аңшылардың адасып қалуы оңай екен. Себебі олар жүгіре кетеді. Өткенде адасып қалған болатын. Бір жарым сағаттай адасып жүрдім. Аңшылардан 2-3 шақырымға дейін қалып кеткен болатын. Бір түйгеніміз адасқан жағдайда, одан кейін әрбір жүрген жерімізге қарай мұқият қарап, есте сақтау қабілеті де жақсы болу керек. Себебі әрбір жүрген жеріміз ізіңіз, айналадағы өсіп тұрған ағаш өсімдіктерін бәріне мән беру керек. Себебі сол арқылы сіз қайта жол тауып келесіз. Аңшылар тағы да ұзап кетпей тұрғанда қу жетейік. Құрым, мына қалың шеңгелдің арасында жүрген сияқты. Бұл жерде қатты дауыс шығардың қажет жоқ қазір. Бүктеміз. Қалай ереке дайынсыз ба? Сабыл. Гром, гром, ищи. Ну чё, как гром? Мені келі ата құрым. Әзірге әзі таппай жүрген сияқты құрым. Әй жарайсың құрым. Үзде, үзде. Құрым. Мұны қараңыздар, мұна жерде. Ойып қойтты мұна жерде. Қырғауылы өш жерде жатса керек. Раман дәл өш жерден шыққан қырғауылды атып түрген көйді. Соң қырғанды. Раман дашол! Агрон де! Куда упал примерно? Давай вместе поищем сейчас. Демма, қалың шеңгелдің арасында. Деп тапқын өзі бір қиямы. Қырақында. Оба алына қалдырмау құрып, табуын түрі. Құрам, покажи, какую сторону упал, примерно. Где-то здесь, да? Мәне. Аңшының көретін күні осы. Раман тағы да. Атқан жерден тағы көрей деп тұр. Бірнеше рет кіріп көрдік бірге, бірақ табы алмады. Қайткен мен де табы көрек. Түздез да бұл Рама. Какую сторону полетел? Вот так. Так,
И прямо отсюда, да, прям по прямому, да? Гром! Сейчас надо растянуться будет несколько человек по озеру, и один обойдет вот с той стороны. Я пойду посередине, собака придет, будем вместе. По-любому будем летать. Все, так что надо растянуться. Я пошел по берегу. Аңшылар мұны қазір үш топқа бөлініп жатыр. Әзірге жаман емес. Төрт қырғауылымыз бар мұны. Бәрін маған беріп жатыр, себебі менде мылтық жоқ. Саған ұстап жүріп жеңіл деп. Басы кешкі асымыз бар деп отыр. Біздің мақсат аңаулы осы екен деп бәрін қан жосағып қырып тастау емес. Бір сөзбен айтқанда жай ғана демалыс. Оо! Ана-ана! Алыспай! Алыс қой деп, е? Қазір мен мына жерде қырғауыл көп, бірақ қырғауыл алыстан шығады, өйткені итіміз алысқа кетіп қалады да. А, мына-мына-мына! Ой, красавчик! А, түсті! Ал, міне! Бәрекелді! Дәл осы сәтті айтып тұр едік. Ал енді табу керек қой. Грон тауып беретін шығар қазір. Мына қалың шеңгелдің арасымен өтуде. Міне. Бір қырғауылды аңшылар қанжығасына байлады. Ал не? Бірінші қырғауымыз. Қазір осыдан енді сорпа пісіреміз. Мекені ғой деймін, е? Осы мекен екен, е. Ірі екеніз, қазір енді бұлардың әбден тойынып жеткен кезі ғой. Ал не, бұны жаңағы ыстық кезінде жүн жылса, өте оңай және жеңіл болады. Кешкі сорпаға дайындап жатырмын дейсіз ғой. Кешкі сорпаға дайындық не? Сорпа ма, жоқ қуырдақ бола ма екен? Шүлім болады. Сорпасы болады, шүлім деген. Амин. Майлы екен, қазылап отырмыз. Қырғауымызды. Осы ғой біздің ермегіміз. Осылай ұстап, тазалап, одан кейін ұстап. Ауада Қазақстанымыздың кең байтақ жерінде құрметті көрермен, біз бүгінгі аңшылығымызды аяқтап, қазір Қаратал аң аулау шаруашылығына келе жатырмыз. Бүгін сонда түнейміз. Ереке, қалай жалпы бүгін аңшылық ойдағыдай болды ма? Бүгін күн сәтті өтті. Төрт қырғауыл бір қоянымыз бар, әйтеуір Аллаға шүкір. Қазір сол қырғауылдан барып, кешкі асымызды дайындап, жатып демаламыз бұйырса. Енді біздің мақсатымыз аңның бәрін қырып жою емес, біздің мақсатымыз сол не осы демалыс, табиғатқа шығу. Ертең Алла қаласа, ертең де күн бар, біздің жолдамамыз ертеңге де жаранды. Он қоян, он қырғауылға біз жолдама алғанбыз. Бұйыртса енді әзірше төрт қырғауымыз, бір қоянымыз бар.
кешкі ас бар. Жалпы осы далада әзірленген тамақ дәмді ғой, қандай тамақ болмасын. Далада жасалған тамақ, ол ерекше болады, отта піскен. Жаңағы жабайы, жабайы аң дейміз ғой, жаңағы қырғауымыз. Оның сорпасы өте пайдалы. Үйде де өзіңіз әзірлейсіз бе, жоқ жеңгем әзірлей ме? Үй тамақтарын енді жеңген өзі әзірлейді. Біздің енді осындай ғана, осы анда-санда осындай шыққан кезде. Мінекей, көрдіңіздер ме? Жеңгелерге айтып кеткім келеді осы орайда. Жалпы жолдастарыңызды аңшылыққа, балық аулауға жіберіп тұрыңыздар, себебі олардың көретін күндері осы. Міне, өздері олжаларын аулап, өздері қолдарымен ас әзірлейді, өздерін енді тамақтану үшін. Осындай кезде сіздердің де бір қадірлеріңізді ұсынып қалады бір жағына. Міне, келдік қойды ма, олай болса? Соседи! Алло, как вы? Ничего, как сами. Нормально, хорошо. Как вы? Соседи. О, нормально. О, Георгий Славик. Георгий Славик. Вообще замечательно. Здравствуйте. Здравствуйте. Мужан меня зовут. Николай. Здравствуйте. Мужан меня зовут. Как вы, Георгиевич? Земля круглая, как говорится. Вы что, на фотографии? Да, Рич, на пацанчика приехали, пацаны. Вами телевидение, что ли? Рич, ко мне! Рич, ко мне! Ай, ты войскатки, ай, ты войскатки. Ничего себе, вы что, с телевидением, что ли? Молодцы, ребята! Телеканал Жетсу, я редактор, журналист. Передача у нас про охоту, про рыбалку, называется «Волжа». Мы сейчас снимаем про охоту, как правила охоты, как правильно охотиться, как место выбирать. Ну, на законных основаниях показываем. Да, разговора нет, давайте, чем можем, тем поможем. Да. Можем, что я... умеем, то покажем. Но я надеюсь, вы тоже, да, законопослушный гражданин, у вас все документы имеете, да? Да, конечно, без проблем, да, вот. Без документов мы не ездим, все, путевки, все как положено. Все с собой. Да? Все правильно, собой. Правильно, лицензии, а то... на фазана, вот. Как положено, один заяц, два фазанчика, все, нам да. больше не надо, нашурим самое главное, чтобы... У вас уже документ старый, я смотрю, уже давно охотник. Да, не да, менять, да, да. Скоро будем менять уже. На все участки, два фазана. Вот я как говорю, приехали правоохранительные органы. Опа, наверх. Охранная полиция, здравствуйте. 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 Охрана полиции, Бордов Калмыцкой области, кажется, полиция. Юра, я вас знаю уже. Да, мы уже с вами второй раз встречаемся. Да. Да. Вот, постоянно, регулярно, да, работаете. Так. Никогда без вас не лучше. Что едем на охоту, все время наша природоохранная полиция. А можно быть параллельно? Да, конечно, только чтобы показывали линию. У нас да. есть путевки, у нас есть... Все соответствует. Да, вот. Конечно. Оружие. Боже, да, Сергей. Оружие, пожалуйста. Оружие. Так, фазан, да? Да, фазан, один заяц. Вот тут на оружие.
Пока не добыли. Еще ничего не добыли, да? Да. Только приехали. Только приехали дальше. Вот даже у нас карточки, золотые карточки, мы покупаем все. Ну, охотничьи принадлежности все только в одном хозяйстве. Так, вы себе приобрели оружие? Нет еще, я просто пока практикуюсь. Я законопослушный гражданин. Все правильно, вот учитесь. Вот взрослые охотники. Да. Всегда у взрослых охотников с большим стажем, большой опыт. Вот спрашивайте, интересуетесь. Они всегда подскажут. Мера безопасности. Да, техника безопасности, это самое главное. Подходишь к стану, ружье должно быть разряженное. Разряженное, вот как... Вы нас увидели, вот. Видите, у нас даже не заряженное ружье пока. Да, да. Пока мы еще находимся не на поле том, где есть у нас дичь. Когда мы удостоверимся, что есть дичь, мы тогда будем заряжаться, собаку запускать, смотреть, и потом только будем стрелять. Все, понял, хорошей, удачной охоты. Все, счастливого пути, отдыхайте. До свидания. За собой мусор только убирайте, обязательно мусор. После отдыха. За собой. Вы же знаете, мы уже люди в возрасте, мы этого не позволяем. Всегда у нас чисто. Что, пойдемте? Надо артисту время. А? Пора. Пора. Пожарная полиция дала. Шел туда дальше. Смотри, тоже, вот, смотри, свет, вот, вы сейчас вот так зайдете чуть дальше, потом я собаку запускаю, он вот так идет, а вы там потом как на загоне. Ну, все, понял. Давайте. Все, Рить! Рить! Вот здесь. Вот, вот. Все, они тут натоптали. Ну, может быть, там еще кто-то остался. Все, иди сюда. Ищи, ищи! Сейчас принесем. Вот смотри, сейчас принесем. Ай, молодца! Ай, умница! Ко мне, Рич, ко мне! Ко мне! Ай, молодца! Ай, умница! Сидеть! Ай, молодца! Молодца! Ай, молодец! Молодец! Вот работа собаки. Вот, вот добытая дичь. Ай, молодцы! Где собака? Ерекей, как это мана жаха? Как это? Рич, ищи, Рич!
Рич, ищи! Неге біз қазір қамыстың бер жағында тұрмыз. Рич, итіміз кіріп кетті. Қазір ұшырса болды, ерекең дайын тұрады ғой. Қалай ғой ереке? Дайымыз, дайымыз. Рич, ищи, Рич! Алды, алды! Қайш, қайш, қайш! Дейдіңіз бе ереке мен байқамай қалды, көріп көрді қалды. Шұрды қойды ме? Қай жаққа түсті? Бар ма екен? Бар, бар, бар. Ұрғашы екен бірақ. Бізге кешелі бір өз ұрғашылар ғана түсіп жатыр? Айтпанды. Негізі айтып шықтырыз, айтып шықты. Ал, енді бүгінгі аңшылымыз аяқталды. Не, бір қырғауыл алдық. Не, Сергей ағамыз бір қырғауыл алды. Енді қазір барып, аң шаруашылығына барып, осы бүгінгі жолдаман жабамыз осымен. Сонымен қайтаймыз, үйге барып, не, үйдегілерге, не, аспаз осыдан шылым пісіріп береміз. Для Сергея вы сразу, да, решили почистить? Да, сразу, думаю. Когда фазана сразу чистишь, он тогда хорошо чистится. Если полежит немножко, он потом очень да. Тяжело. Это не курица. Это курица, но это дикая курица. Ее надо сразу на месте. Во-первых, и чтобы домой не везти, пух. Это плюс. Ну, дядя Сергей, вам спасибо большое, дядя Коля, и вам тоже. То, что поделились с нами опытом. Желаю вам здоровья. Ну, завершили, да? Завершился наша сегодняшняя охота. Да, сегодня все завершили. Сейчас отметим путевочку при выезде с охоты года. И домой. И домой. И домой. Мы удовлетворены. Нам хватает всего. Мінекей, құрметті көрермен, біздің осымен аңшылығымыз аяқталды. Біз екі күнде 6 қырғауыл бір қоян атып алдық. Аңшылар осы да бізге жеткілікті басты мақсат деп алыстеді. Олай болса, біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі кездескенше сау саламатты болыңыздар. Не самое главное убить, а самое главное отдохнуть, добыть, а самое главное отдохнуть. Ходить, подышать. Вот, правильно, да, свежим воздухом подышать. Пусть дичь размножается, живет. В первую очередь собакам скажите спасибо. Да, да, Рич, Гром, молодец.